Кайырлы күн биздин убакыт бағдарламасының көрермендері. Бүгін бізде қонақта Дәулеткалиев Азамат Кожабайұлы. Бірге танысып әңгімелесейік. Қош келдіңіз, Азамат аға. Рахмет. Сұхбатыңызға қош келдіңіз дейміз, тағы да дайынсыз ба? Дайынбыз. Бұл сіздің нешінші сұхбатыңыз? Бұл енді осы аудандағы екінші сұхбатым. Осы жақында ғана Дастар мәдениет үйінің мәдениет қызметкерлері ұйымдастырған, тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған осындай бір бейне сұхбаттың қонағы болғанмын. Осы екіншісі. Керемет. Ендеше бастайық, сәттілік тілеймін. Рахмет. Сіздің отбасыңызға бірінші тоқталып танысып шығайық. Қайда және қандай отбасыда дүниеге келдіңіз? Мен Дәулеткалиев Азамат Кожабайұлы 1990 жылдың 20 маусымында Атырау облысы Қызылқоға ауданының Қаракөл ауылы, Абай совхозы деп айтамыз бұрынғы. Сол жерде Айдын елді мекенінде дүниеге келдім. Сол жерде оқып мектепте білім алдым. Жалпы қарапайым отбасында 4 баланың бірі болып дүниеге келгенмін. Қазіргі күні осы Мақат ауданының Дастор кентінде 2007 жылдан бері тұрамыз. Бала кездегі Азамат қандай болды? Бала кездегі Азамат пен қазіргі Азаматтың айырмашылығында бір әрі кетсе бір 10-15 жылдың айырмашылығы болар. Дегенмен де бір алып бара жатқандай өзгешелік жоқ. Қазір қандай Азамат көріп отырсаңыздар, сол кездегі бала болған түр әлпетіміз болмаса, бәлендей қатты өзгеріп кеткен Азамат жоқ деп есептеймін. Бұрын менде бала кезімде мамандығы жоқ Азамат болған болармын. Қазір бір мамандықтың иесі және бір отбасының отағасы ретінде статусым бар. Керемет жауап. Сол бала кездегі арманыңыз қандай еді сіздің? Енді қазақта армансыз адам қанатсыз құспен тең дейді. Арман әрине болуы керек, ол міндетті де. Сондай мектеп қабырғасында оқып жүрген уақыттағы ең негізгі арманымның бірі осы. Қазіргі күні қызмет етіп отырған педагогтық бағыттағы мамандық алсам деген үлкен арман тілек болған. Ұстаз болуды армандағанбыз. Ұстаз болуды армандағанбыз, өйткені біздің өңірде сол Қызылқоға ауданында бұндай қатты өндірістік аудан болмағандықтан біздер сол мектептегі педагогтарды көріп өстік. Сондықтан осындай мұғалім болуымызға сол мұғалімдеріміздің бір септігі тиіп, осы мамандықты алсақ, осы мамандықтың бір биігіне шығатын маман болсам деген арман тілек болған. Аллаға шүкір, қазір орындалып келе жатыр. Осыдан 10-13 жыл бұрын шамамен қолымызға педагог деген мандатты алып, қазіргі күні мұғалім биігінде отырмыз деп есептеймін. Бала арманыңыз орындалған екен, енді қазіргі арманыңыз қандай? Қазір енді ер азаматта міндетті болуы шарт. Білсем, көрсем, және өзімнен дүниеге келген ұл қыздарды ұлықты, қылықты алып тәрбиелесем деген ойдамыз. Сол арман жетегінде қазір өмір сүріп жатырмыз. Соған негіз болатындай, соған бір тұтқа болатындай бір септігіміз тисе, сол біздің өмірден алған еншімізді орындап кететіндей мақсаттамыз. Керемет. Яғни бұл сіздің өмірлік миссияңыз ретінде қабылдайсыз. Сүйікті ісіңіз қандай? Немен айналысқанды жақсы көресіз? Енді жаңа мұғалімдік мамандықтамын деп айтып қалдым. Негізгі менің сүйіктісім бұл. Осындай жерде де жалпы өзімнің ортамда да айтып жүретін жерім. Енді мұғалім мамандықты алдым. Бірақ қандай мамандықты алдым дегенге келетін болсақ, мен жалпы білім беретін орта мектепте қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімімін. Сондықтан мен негізгі жақсы көретін ісім бұл әдебиеттегі поэзия. Поэзия оқу, өлең оқу. Сол мына осы күнге дейін әдебиетті алған ақындардың өлеңдерін нақышына келтіріп орындау біздің ең жақсы сүйіктісімнің бірі. Өте керемет. Әдебиетке қатты жақын екеніңізді мен сіздің әлеуметтік парақшаларыңыздан байқап көріп жүрмін.
жергиликти және басқа да акындарды кәдімгідей сүйіп тыңдап солардың өлеңдерін оқығанды жақсы көретін секілді. Өзіңіз де өлең шығарасыз ба? Енді мықты ақындардың қасында ақынмын демеймін, бірақ енді уақытында қазіргі күні өлең шығармаймын, бірақ уақытында студент кезімізде одан әріректе аз да болса да бір шимайлатып бір өлең құрастырып мүмкіндігімізше қара өлеңнің қасиетін ұғынған сәттеріміз болды. Ол енді кез келген қазақта бола бермейтін нәрсе шығар дегенмен де енді көптің алдында ақындарды көре отырып, мойындай отырып олардың алдында ақынмын демей. Енді ұйқас қуып бір-екі шумақтай өлең шығаратындай қасиетіміз бар. Бұл әдебиетте өлең шығарудан басқа қандай жетістіктеріңіз бар осы салада? Енді мұғалім болғанға дейінгіні айтпай-ақ, мұғалім болғаннан кейінгі жетістіктерге тоқтала кетсем болады. Енді таза қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі ретінде саусақпен санарлықтан да көп жетістік баршылық. Енді оның бәрін енді кеудесі алып мақтанышпен айтудың орны жоқ шығар. Дегенмен де мына қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімдеріне қатысты аудандық жерлерде, облыстық көлемде байқаулар жиі өтеді. Сол байқауларда үнемі топ жарып, үздік 3 жүлде болса, соның жоғары жағынан көрініп жүрдім. Соның бірін ғана айтып кетейін. Осыдан 2017 жылы жергілікті ақын Фариза Оңғарсыноваға арнап біздің Атырау облыстық білім беру басқармасының әдістемелік кабинеті ұйымдастырып отыратын, жылда дәстүрлі ұйымдастыратын Тұнық жырдың тұмары облыстық байқауы өтіп тұрады жыл сайын. Ол ауданда да алғаш өтеді, аудандық байқау, содан кейін облыстық байқау өтеді. Сол 2017 жылы Тұнық жырдың тұмары облыстық байқауында, эссе байқауында облыстық білім беретін, жалпы білім беретін орта мектептер, колледждердің мұғалімдер арасында, қазақ тілі мен әдебиеті пән мұғалімдер арасында бас жүлдені жеңіп алғаным бар. Бұл тек қана бірін ғана айтып отырмын. Керемет. Осылай әдебиетті оқыған бала болдыңыз, иә? Сол кезде мектепте тәртібіңіз қандай еді? Енді бір сынып болғасын, арнайы өзінің ортаң болғасын, құрбы құрдас болғасын, енді бас жарып, көз шығаратындай бір тентектігіміз бола қойған жоқ. Сыныптағы сол орта деңгейдегі тентектікті үнемі жасап жүрген, немесе үнемі көзге түсіп жүрген балалардың қатарынан болғаным жоқ. Бірақ енді көп болғасын, көпшілік болғасын, өзімнің жора жолдастарыммен бірге ауық-ауық сынып жетекшіміздің қабағын түйдіріп, өзімізге бір назарын аудартып алатындай сәттер кезінде болып та тұрды. Бұлай қатты енді көңілге кірбің түсіретіндей ешқандай бір не болған жоқ. Керемет. Қазір енді сіз мектеп басқарасыз. Ол жердегі тәртіпті қалай ұстап тұру керек? Енді жалпы білім беретін орта мектепте, жалпы мен қызмет ететін мектепте 140-қа тарта педагог қызметкер, 80-нің үстінде қызметкер қызмет етеді. Енді бұл жерде тәртіпті үнемі бақылап отыру, ол енді қатты бір қажеттілік етпейді. Өйткені бәрі жоғары білімді педагогтар, мұғалім болсам деп, оқушыға білім, тәрбие берсем деп келген мұғалімдерде аса қатты бір шеңберден шығатындай, немесе бір қатаң бір әскери тәртіп орнататындай, ондай бір не жоқ. Сондықтан күндегі ағымдағы жұмысты жалғастырып отырмыз. Ол жерде тәртіпті қатты сақтап отыратындай мұғалім өз шеңберінен немесе мұғалімге тән емес қасиеттерді жерде жасамайды. Өйткені мұғалімге берілген, мұғалімнің тарапынан қазіргі күні өзіміздің үкіметімізден шыққан педагог мәртебесі, болмаса әдеп жөніндегі заңдар қазір жақсы қызмет етіп тұр. Сондықтан бұл мәселеге келгенде біздер аса қатты бір
назар аударып қарамаймыз. Өйткені мұғалім болып қалыптасқасын ешқандай бір тәртіпке көнбейтіндей жағдай туындамайды. Яғни бір қалыпты жұмыс жасайсыздар. Қазіргі міндетіңіз өзіңізге ұнайды ма? Әрине, осы мамандық таңдап алғасын міндетімізді айқындадық. Ұнайды, сол үшін де осы қызметтеміз. Сондықтан абыройлы қызмет етуге мүмкіндігімізше тырысып жүрміз. Бұл істі атқару, яғни мұғалім болу, бір жағынан басшы болу сізге не үйретті, не берді? Әрине, мұғалім болғанда, оқушының алдында өз жауапкершілігіңді толық сезіне отырып, сол мұғалім оқушыға білмейтінді білдіріп, білмейтінді ілдіріп жіберетіндей жағдай жасап, зердесін ашып, зейінін ашып деген сияқты жұмыстар жүргізіп келдік. Ол енді пән мұғалімі ретінде, ал басшы ретіндегі негізгі миссиям, негізгі мақсатым сол өзіме берілген, өзіме жүктелген міндеттерді жауапкершілікпен атқару, және сол межеден, жоғары межеден көріну, бұл менің негізгі позициямның бірі деп есептеймін. Осы жұмысыңызды атқарған кезде өзіңізге ләззат аласыз, былай айтқанда? Әрине, ол таңдап алған мамандығың болғасын, өзіңнің сүйікті ісіңмен айналыспай, өзіміздің сүйікті ісімізбен айналысып жүргесін, ол қиындық туғызбайды. Сондықтан да осы қызметтеміз. Осы жұмысыңызды атқарған кезде, яғни сіз қандай ережелермен жүресіз? Ереже бұл ең жақсы сұрақ деп қабылдап отырмын. Өйткені іштей менде болатын нәрсе адамгершілік, иба, әдеп деген нәрселерді ол ең бірінші кезекте өзімнің алдыма қойған мақсат қылып аламын. Қызметте өйткені бір шама адаммен жұмыс жасауға тура келеді. Ол ата-ана болсын, ол оқушы болсын, мұғалім болсын, барымен бірдей қарым-қатынас орната отырып, мектептің немесе сол қандай да бір мекеменің ішкі тәртібін сақтай отырып қызмет ету. Қазақ тілі мамандығына поэзияға қызығып, сондай бір әдебиетке қызығушылықпен түстіңіз, ол кезде енді поэзия дегесін тағы да журналистика есімізге түседі. Өлең шығарып жүргеніңізде бір талай дарын, яғни сіздің ойыңызда бір журналист болу деген ой болды ма? Енді журналист болам, осы мамандықты алам дегендей ой болған жоқ, бірақ журналистика саласына қызығушылығым болды. Енді біздің алған мамандығымыз қазақ тілі мен әдебиеті, бұл журналистика саласынан алыс жатқан жоқ. Егер де қазақ тілі мен әдебиетін бітіріп алып, газет немесе бір журналдарда тілші болып қызмет етуге болады. Сондықтан да бұл журналистика мен үшін өтен алыс жатқан мамандық деп қарамаймын. Өйткені әуесқойлық дейді қазақта. Әуесқойлық, бір қызығушылығым журналистика саласына бар. Көбіне көп газет жанрындағы тілші ретінде және телевидение, радиоларда диктор дейміз, жүргізуші ретінде де азды көпті қызмет еткесін. Маған журналистика саласы өтен емес, қызығушылығым бар. Қазіргі таңда қалай ойлайсыз, жетістікке жету үшін диплом маңызды ма? Өз ойыңыз? Жетістікке жету үшін диплом емес, негізгі мақсат болса, айқын мақсат болса, жетістікке жетуге болады деп ойлаймын. Енді қазіргі күні жетістікке жетіп, ең биік шыңнан көрініп жатқандардың барлығы бірдей жоғары білім алған немесе дипломы бар мамандар деп есептемеймін. Адамның бір салаға өте қатты қызығушылығы болса, ол сол өзінің атқарып отырған қызметін немесе ісін жақсы сүйіп отырса, неге жетістікке жетпеске? Сіздің осы ең үлкен жетістігіңіз қандай? Мен енді ең үлкен жетістігімді біздер осы мұғалімдік мамандықты қалай аламыз,
мектепте қалай қызмет етеміз, оқушының алдында қандай білім береміз деген ой студент кезімізде үнемі ойымызда тұратын. Қазіргі күні сол 2012 жылы қолымызға алған бакалавр дәрежесіндегі дипломымыз өзіме қызмет етіп жатыр. Мен сол дипломға 4 жыл маңдай теріп, төгіп, шамам келгенше оқып, сол дипломды алсам, қазіргі күні сол алған бакалавр дәрежесіндегі біліктілігім маған қызмет етіп отыр. Өйткені тұрақты қызметім бар, жұмысым бар, ай сайын айлығым, еңбек ақым бар. Сондықтан бұл мен үшін үлкен жетістік. Яғни өз жемісін беріп жатырсыз еңбегіңіз. Білім беру бөлімі болмағанда сіз басқа қай салада қызмет етер едіңіз? Маған екінші бірдей мамандық таңдауға, мектеп бітіріп, тағы бір мамандық таңдауға мүмкіндік берілетін болса, ойланбастан қайтадан мұғалімдік мамандық таңдар едім. Өйткені бұл салада ер адамдар аз. Өйткені осындай қоғамда ол жалғыз менің қызмет ететін мектепте емес, жалпы облыс, республика көлеміндегі жалпы білім беретін мектептерде, негізгі білім беретін мектептерде ер адамдардың жетіспеушілігі айқын көрініп тұр. Сондықтан да әлі күнге дейін мен іштей өзіме ойлаймын, сол тағы бір мүмкіндік барында сол ойланбастан мұғалімдік қызметті таңдар едім деп. Керемет. Жаңа сіз айтып өттіңіз сөздің арасында, қызметіңіз үшін басты нәрсе адамгершілік, иба, әдет. Ал өміріңіз үшін маңызды нәрсе не? Өмір үшін, жеке өміріңіз үшін қоршаған орта және өзіңмен араласып отырған, сыйласып отырған құрбы құрдас ортасындағы ең негізгі адамгершілік қасиеттерді сақтай отырып, сол ортаның әдебін бұзбай, өз көзқарасыңды нақты айқындайтын, білдіре алатындай азамат ретінде қалыптасып, соны қоғамдағы болып жатырған мәселелерге енжарлықпен қарамай, тура көзқарасыңды білдіре алатындай ниетте болса, әрбір азамат сондай деңгейде болса, ол біздің қоғамымыз үшін үлкен жетістік деп есептер едім. Өзіңді тұлға ретінде ұсына білу. Тұлға ретінде ұстану. Керемет. Қазір сіздің бос уақытыңыз бар ма? Қазір аптаның 6 күні жұмыс, қызмет, сол мектептің іші. Енді бір мекеменің басшысы болғасын, аса көп менде уақыт бола бермейді. Дегенмен де енді қызметтен кейінгі 8 сағат қызметтен кейінгі әрине отбасыдамыз. Бірақ мынандай әлеуметтік желі бір дамып, ғаламтор мәселесі бір шарықтап тұрған шақта арқаны кеңге жайып отыратындай бір уақыт жоқ. Өйткені біздерде кезек күттірмейтін сол оқу жылы басталғаннан соңына дейін қарбалас. Қазіргі ахуалға байланысты жұмыс өте көп. Бірақ енді тағы да айтамыз, таңдап алған мамандық болғасын, осы мамандықты алып менде уақыт болмай кетті дегендей бір өкпе, реніш ешқандай не жоқ. Бірақ қандай жағдай болмасын, уақыт тауып, болмаса бір өзіме тікелей шаруасы түсіп тұрған адамға уақытым жоқ деп қайтаратындай азамат емеспіз. Керемет. Өзіңізге инвестиция құюды ұмытпайсыз ба? Немесе барлығын құйып болдым деп есептейсіз ба? Әрине, ол тоқтаған жоқ, жалғасып тауып жатыр. Одан кейін де жалғасын табады деп есептейміз. Қазіргі таңда қалай дамып жатырсыз жұмыстан бөлек? Өзіңізді қалай дамытудасыз? Енді осы сұрағыңызға келгенде енді бір қатты бір дамып, немесе өзіме тікелей көп инвестиция құйдым деп есептемеймін. Сол қызметте күндікше бұйырғанымен қызмет етіп жатырмыз. Енді қалғанын уақыт көрсете жатыр.
бос уақытым көп болмайды деп жатырсыз, бірақ енді оған дейінгі студенттік кезде балалық шағыңызда бос уақытыңыз болды ғой. Сол кезде кітап қаншақты жиі оқитын едіңіз? Тап осы сұрақ менің мекен жайыма қойылатын сұрақ екен. Кітап оқу бұл менің ең жақсы сүйіктісінің бірі. Осыған дейін де оқып келдім кітапты, қазіргі күнде де оқып отырмын. Өйткені көркем әдебиетті мен жалпы қоғамды, мен жалпы өмірді көркем әдебиетсіз, поэзиясыз, роман, эпопея, прозасыз елестете алмаймын. Сондықтан да айына бір кітап оқимын десем жалған болмайтын шығар. Өйткені үй кітапханам бар, жалпы мектептің кітапханасы бар. Осы кітапхананы аралау, сол кітапханада қолыма тимеген кітап болатын болса, міндетті түрде менің сөйлемнен табылады. Өйткені кітап оқу менің сүйіктісім. Қазіргі күнде де кітап оқып жалғастырып жатыр. Сүйікті кітабыңыз қандай, сізге қатты әсер еткен? Енді ең сүйікті кітабым осыған дейінгі оқылған Сәкен Жүнісовтың Жапандағы жалғыз үй, және осы жақында біздің Қазақстан ұлттық телеарнасынан телехикая болып беріліп жатырған Махаббат қызық мол жылдар. Әзілхан Нұршайықовтың Махаббат қызық мол жылдар. Бұл енді біздің студент кезімізде оқыған романдардың бірі. Бірақ осы кітапты бір емес, бір 4-5 рет бірнеше рет оқыдым. Әлі күнге дейін, яғни өзінің өтімділігін жоғалтпаған кітап. Жоғалтпаған, өйткені жастар арасында қолға тимейтін кітаптың бірі. Өйткені бұл кітапқа қазіргі күні қоғамда сұраныс өте жоғары. Осы кітап оқудың сізге берген пайдасы қандай? Енді пайда адамның ой көкжиегін кеңітіп, сөздік қорын молайтып, жалпы ойын ашық жеткізетіндей азамат ретінде бір септігі тиді деп есептеймін. Өйткені көркем сөйлеу, әдемі сөйлеу, нақты сөйлеу, ойын ашық жеткізе білу, бұл кез келгеннің уысына түсе бермейтін, кез келген адамның бағы болып бұйыра бермейтін бақ. Өйткені мынандай қоғамда қазіргі күні кітап оқу енжарлап бара жатқан заманда, қазіргі күні тілдік жалпы ауызекі сөйлеу стиліне көшіп кеткен жағдайда ол көркем тіл әрине керек деп есептеймін. Сондықтан негізгі пайда осы ойымызды ашық жеткізе білуге және сөздік қорымызды байыта білді деп есептеймін. Осы әңгімеңіздің басынан сіздің ұлтжанды екеніңіз байқалып отыр маған. Бірақ қазір қазақилық былай айтқанда сәннен қалып қойған сияқты. Жас буынның санасына қалай патриотизм сіңіреміз? Бұл енді көптің бас ауруына айналған, көптің ойында жүрген, қалай етсек жастарымызды патриоттық үлгіде тәрбиелейміз деген мақсаттағы жұмыстар қазір елімізде де жүргізіліп жатыр. Өкінішке орай, жаңа басында айтқандай, мына ғаламтор, интернет өз шарықтау биігіне шығып тұрған заманда бұл интернет мәселесінде, ғаламтор мәселесінде бір жақсы жағын пайдалана отырып, жастарды патриоттық үлгіде тәрбиелеуге болады деп есептеймін. Өйткені біздер патриоттық мектепте тәрбие беру мақсатында осыған дейінгі 1941-45 жылдарда Ұлы Отан соғысының насихаттап, сол кісілердің ерліктерін жас ұрпаққа әңгіме қылып, немесе санасына жеткізу мақсатында жұмыстар атқарылып келсек, сол жұмыстардың бәрін әлеуметтік желіге салып, оқушыларға, кейінгі жастарға молынан жеткізуге мүмкіндік туып тұрған заман деп есептеймін. Сондықтан әрбір азамат мен өз елімнің патриотымын деп қабылдаса, ол ары қарай жалғасын табатын жұмыстардың бірі деп есептеймін.
бұл жалпы біздің еліміздің әрбір азаматшасы кешегі Бауыржан Момышұлының, оның бер жағында 1986 жылы Қайрат Ерболдардың ұрпағы патриот болмауға негіз жоқ. Өйткені біздің еліміз, біздің қазақ деген қанымыз сол патриоттықта мен қазақпын деп соғып тұрған жүректе әрдайым болуы тиіс деп бағалаймын. Керемет. Осы ғаламтор біздің қоғамның дерті деп ойлайсыз ба? Ғаламторды екі жақты қарауға болады. Өйткені ғаламтор деп барлық жерде айтылып жатыр, жазылып та жүр. Бірақ таяқтың екі ұшы болатындай. Оның да бір жақсы жағы, сосын зиянды жағы да жоқ емес. Енді зиянды жағын тізіп айта беруге болмас, оны көріп отырған, тыңдап отырған көрерменнің өзі де біледі. Ал пайдасы жаңағы айтып кеткендей, біздер сол елімізге, жерімізге бір пайдамыз тиетіндей іс болатын болса, соның барлығы сол өзіміздің әрі кеткенде өзіміздің әлеуметтік желімізде жариялап, басқаның көруіне, оқуына негіз болатындай бір күш салсақ, ғаламтордың зиян жоқ деп есептеймін. Бірақ енді әрине ол газет, журналға, кітапқа қолмен ұстап, көзбен көріп оқығандай болмас. Бұл да бір ғаламтордың бір уақытша шарықтап тұрған шағы шығар. Ертеңгі күні мүмкін 10 жыл, мүмкін 15 жылдан кейін бұл ғаламтордың күші де жойылар. Сол уақытта қайтадан сол газет журналдарда оқитындай, солар газет журналдардың біз үшін, адам өмірі үшін қайтадан қажеттілікке туындайтындай жағдай келетініне көзім кәміл жетеді. Өйткені ғаламтордың да бір осыдан бір 20-30 жыл бұрын осы ғаламтор қазіргідей шулап тұрған жоқ қой. Өйткені бір 10-15 жылдың төңірегі болар осы ғаламтор мәселесі бір елімізде шарықтап тұрған шағы. Бұл да бір уақытша нәрселердің бірі деп есептеймін. Сондықтан ғаламтормен бірге жаңағыдай көркем әдебиет, газет, журнал, жалпы рухани азық болатын нәрселердің бәрі бірге жүру керек дейді. Әркімнің қабылдау мен пайдалануына байланысты, иә. Жақсы, енді басқа тақырыпқа кішкене көшейік. Осы жылы сіз сайлауға түстіңіз, иә? Праймериз 2020. Аудандық мәслихат депутаты болып тағайындалдыңыз. Осы сайлау барысында қандай қызықтар болды, атап өтсеңіз? Қиындықтар, қызықтар? Енді сайлау дейміз, праймериз 2020 деп болса, 2020 жылдың қазан айына дейін біраз жүрдік, тер төктік. Бірақ сол праймериздің қорытындысы, жалпы сайлауы 2020 жылдың 3 қазанында праймериз 2020 жобасы өтті. Осы Нұр Отан партиясындағы еліміздің бірден бір партиясы, соның мүшелігінде бар әр азамат, осы ауданымыздан сайланған, мәжіліс, аудандық мәслихат депутаттығына сайланған азамат-азаматшаларға өз дауысын беріп, нәтижесі осылай болды. Аудандық мәслихаттың 7-ші шақырымынан сайланған азамат болып, Мақат аудандық мәслихаттың депутаты атанды. Енді қызық бетіндей біздер енді біз үшін, мұғалімдер қауым үшін бұл енді депутаттық мәселе, бұл енді мандат, жалпы саясатқа жақындау болғандықтан біз үшін сол праймеризге дейінгі барлық өткен шаралардың бәрі қызықты өтті. Өйткені ауданымыздың жастарын, ауданымыздағы өндірістік мекемелерді, аудандарымыздағы кез келген көмегін шешілмей тұрған мәселелердің жағасында, сол істердің айналасында болдық. Содан кейін енді мандатымызды алғаннан кейін енді мүмкіндігімізше ауданның атқамінерлерімен бірге өзімізше бар
мақсатымызды күш жігерімізді жұмсап қызмет етуді бастап кеттік. Қазіргі күні енді аудандық мәслихатқа депутат болдық. Бұл енді қоғамдық жұмыс болғандықтан мұғалімдік қызметпен бірге қоса алып жүрміз. Осы депутат болудағы, өзіңіз жеке депутат болудағы мақсатыңыз қандай еді? Енді мен жаңа сөз басында айттым, 1990 жылы туылдым. Қазіргі күні 30-дағы азаматпын. Орда бұзатын жас деп есептеймін. Бұл жас кезінде құйрықты жұлдыздай ағып өткен Шоқаннан қалған жас, 30-ында орда бұзған. Бізде мүмкіндігімізше Шоқандай болмағанмен, Шоқан Уәлихановтай Қашқарға сапар жасамағанымызбен өзімізше бір депутаттық бағытқа сапарлап көрдік. Енді нәтижесі осындай болып жатқасын, әрине ол енді өкінтетін жағдай емес. Шама келгенше осы ауданымыздағы маған осы депутат ретіндегі берілген негізгі нұсқамалардың бірі осы аудандағы жастар мәселелерін қозғай отырып, аудандық атқамінерлердің мен бірге қызмет ету. Сондықтан алдағы уақытта осы мақсатта қызмет етеміз. Қазіргі таңда ол ойлар жүзеге асып жатыр ма? Біртіндеп жалғасын тауып жатыр. Енді оны өздеріңіздің осы отырған мекемелеріңізден ішінен осының ішіндегі мамандарының бастап көруге болады. Бұл жалпы Мақат ауданында жастардың жұмысы ең жақсы жолға қойылған деп есептеймін өзім. Өйткені осындай жарқыраған мекемеде жастар басын қосып, неше түрлі іс-шаралар жалғасын тауып жатыр. Бұл да біздің жастарымызды қоғамдық ортаға тарта отырып, жақсы бағытта тәрбиелеу деп есептеймін. Керемет. Аудандық мәслихат депутаты болдыңыз, бірақ егер мәжіліс депутаты болып көтерілсеңіз, сіз не істер едіңіз? Қандай мәселелерді шешумен айналысар едіңіз? Енді ауданда жүріп, бұл тек қана мәжіліске барам деген әңгіме емес. Егер де барған күннің өзінде өзімнің сайлауалды бағдарламамда көрсетілген жастардың мәселесі, педагог мәртебесі туралы, жалпы тіл мәселесі туралы сөз қозғағым келді. Өйткені мен осы мәселелерді осы праймериз жобасына дейін сол бағдарламаның тәртібі бойынша дебат пікірсайыс өткен. Сол пікірсайыста да айтқанмын, тіл мәселесі, ауданымыздағы жастардың мәселесі, жалпы мұғалімдердің мәселесін жоғары жаққа жеткізуде бар күш жігерімді жұмсар едім. Керемет. Өз салаңызды яғни дамытқыңыз келіп тұрады. Әркім енді қазақта айтады, әлің келмейтін шоқпарды беліңе байлама деп. Сондықтан өзімнің тісім бататындай, өзімнің білігім жететіндей мәселемен айналысқанды жөн көрем. Әрине мен өндірістік немесе мұнай саласына айналысына барсам, сол мәселелерді қозғасам, мүмкін оны толық аяғына дейін жеткізе де алмаспын. Құлдырап қалатын едіңіз. Керемет. Осы өмірдің, қазір 30 жастамын, орда бұзар жасқа келдім деп айттыңыз. Осы күнге дейін сізге берілген ең мықты ақыл кеңес қандай болды? Мықты ақыл кеңесті енді мен тікелей біздің күні кеше өткен жылда 175 жылдығын тойлап өткен Абайдан алар едім. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап деп. Одан артық қандай ақыл болуы керек? Сол өзімізге сеніп, ақыл кеңесімізді бойыма сіңіре отырып, сол ізден шықпай жүрсек, оның өзі жақсы бір бағытқа бағыт алғанымыз деп есептелемін. Керемет. Енді сөз соңында жастарға берер кеңесіңіз сіздің атыңызда? Менің атымнан жастарға енді жастар менен аса қатты бір ақыл кеңес күтпес, дегенмен де жастарға еліміздің ұлтжанды азаматшасы болуда бар күш жігерімізді жұмсап, еліміз үшін, жеріміз үшін өзіміздің көзқарасымызды, позициямызды кез келген жерде көтеріп жеткізе білсек,
сол жолда әрбір азамат ел үшін, жер үшін қызмет етсе, адал қызмет етсе, соған шақырар едім. Өйткені жастар еліміздің негізгі қозғаушы күші. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы, тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзі кезінде жастар қоғамның бүгінгідей күні жастардың рөлі зор екенін үнемі басты назарда ұстап айтып отырған. Сондықтан жастарға ел даму үшін қандай салада болмасын өзінің сүйіктісімен айналысып, сол ісінің ең жоғары биігіне жетуге тілектестік білдіремін. Рахмет. Осындай керемет қарқын бүгінгі шығарылымызды аяқтайық. Рахмет. Сізге де көптен көп рахмет. Сұхбатымыз ұнады ма? Ұнады. Жақсы. Барлығы сәтті өтті деген ойдамын. Ендеше көрермендермен де қоштасайық. Сау болыңыздар. Рахмет. Бар болайық, бай болайық, ең бастысы аман болайық. Келесі кездескенше көрермен. Рахмет.